Ұлттың ең басты капиталы – халықтың адамгершілік қасиеті. Әкенің баласы – адамның дұшпаны, адамның баласы – бауыр. Маңына ұрық шашпаған жақсылық Жапанда жалғыз өскен бәйтерекше тұл болатта қалады. Өзің үшін ғана өмір сүру – озбырлық. Адамгершілікке ұмтылмаған өмір ұйқымен өтеді. Мал үшін таласпа, ар үшін талас. Ұятың жоқ болса, ақылыңның көптігінен не қайран. Жасырғаның жоғалады, бергенің оралады. Инабатты адам иттенде ұялады. Адамның ең асыл қасиеті – жақсылығы. Өзің үшін еңбек қылсаң, өзі үшін оттаған хайуанның. Бірі боласың. Досыңа достық қарыз іс, дұшпаныңа әділ бол. Адамгершіліктерің жоғары болсын. Бұл сендердің ең басты міндеттерің. Жақсылық пен игілікке алыс жақыны жоқ. Адамда екі түрлі қылықтың жолы бар. Бірі тіршілік қамы, бірі адамшылық қамы. Адам неғұрлым ақылды, мейірімді болған сайын, соғырлым өзгенің жақсылығын бағалағыш келеді. Қайырымды адамдар құнарлы жер іспеттес, алғанын сан есе етіп қайтарып береді. Ар жазасы бар жазадан ауыр жаза. Жалған намыс қасиет емес, ар сақтаған қасиет. Бөрінің артынан бөлтірік ақылды болғандықтан ермейді. Мінін көріп безгенше, мініп алып түзе. Басқа адамның бағын ашқан кісінің өзі бешара болуы мүмкін емес. Әр адамның құдайы оның ары. Арлы адам ардақты, ар ардақтың анасы.